Рахмет, құрметті Ерлан Жақанұлы, қадірлі әріптестер, өздеріңіз білесіздер, мына түркі мемлекеттер ұйымына 5 ел кіреді: Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Әзербайжан және Түркия. Осы мемлекеттердің әрқайсысымен біз сауда-саттығымызды жақсы дамытып келе жатырмыз. Жаңа министр өзі айтты, бұл Транскаспий дәлізі жаңа бағыт. Осы 5 мемлекеттің өзара іс-қимылын жақындататын бағыт. Бұл бойынша жаңа цифрлендіру енеді, жүк тасымалы, транзит мәселелерінде көп нәрсе оңтайласады болашақта. Ең бастысы бұл Құрық, Ақтау сияқты біздің порттарда кішкене өзгеріс басталады. Онымен қоса мына жіксіз тасымалдау деген жаңа үдеріс пайда болды. Осы мультимодалдық тасымалдау деген ұғымды Қазақстан ұстана отырып, осы мемлекеттермен сауда ынтымақтастығын ары қарай ұлғайтады. Бұл өте жақсы. Тағы бір айта кететін мәселе, бұл халықаралық келісімшарттың жазылған міндеттерін орындау үшін Қазақстан әрине ішкі инфрақұрылымында міндетті түрде жасауға мәжбүр. Бұл да жақсы қозғау деп ойлаймын. Бүгінгі таңда осы келісімшарт бойынша бірқатар сұрақтар болған, оның барлығын жұмысшы тобында шештік. Бүкіл тұрақты комитеттер оң қорытындыларын берді. Сондықтан да осы келісімшартты қолдап, оны Сенатқа жолдауларыңызды сұраймын. Осыған дауыс берсеңіздер қолдап. Рахмет.